Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Тұсауа Қостанайдан Ақмола облысына жұмыс сапарымен барды. Елбасы астықты өлкенің диқандарымен кездесіп, аймақтың бірқатар әлеуметтік нысандарын аралады. Сапар барысында елбасы атқарушы билік пен сала басшыларына нақты бірқатар тапсырмалар жүктеді. Ақмола облысынан тілшіміз Елдар Бақбаев тарқатады. Бірқатар нысанның әлеуметтік ахуалмен танысқан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев алқабы алтын, ақтаңы жарқын Ақмола облысын диқандармен де жүздесті. Ауыл шаруашылығы саласының қырсырын жетік меңгеріп, өңірдің тізгін жуырда ғана ұстаған облыс әкімі Сергей Кулагин мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдауларға алғысын білдіріп, президентке өңірдің өнімін арттыру жолында аянып қалмайтындығын жеткізді. Табиғатымен талайды тамсандырған Көкшенің бүгінде әлеуметтік әлеует түрленіп келеді. Толайым табысқа қол жеткізу жолында бірегей заманауи техникаларды игерген диқандар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өз жетістіктерін паш етті. Нәтиже де жаман емес. 4 миллион 700 мың гектарға егілген егіннен шаруалар 5 миллион тоннаға жоқ астық жинамақ ниетте. Тың игеру жұмыстары басталған 1954 жылдан бастап Ақмола облысының көрсеткіші көш бастап бүгінде көпшілікке үлгі болып отыр. Десе де Нұрсұлтан Назарбаев атқарылған істерге тоқ мелісімей, алға қойған міндеттерді мінсіз орындауды тапсырды. Ввели 69 объектов переработки, 60 не вышли на мощность. Зачем мы тогда строили? А продукции не хватает, остальные не хватает. Сейчас есть возможность в Россию вывозить в большом количестве. Поэтому, кто этим занимается, эти объекты должны выйти на мощность. Почему не выходят? Или не хватает сырья, или что? Или оборудование плохое, простаивает. Где-то не хватает сырья больше всего. Почему? Потому что... А больше... если не хватает сырья, зачем строились? Мы должны считать же. Ну вот сейчас к этому и мы пришли. Угу. То, что сейчас необходимо уже все смотреть. Да. Вы смотрите, просят деньги. Государство боится. Смотрите, какое субсидирование. Такого никогда в жизни не было. И сколько скота завозится. Ағымдағы жылдың аптап ыстығымен толысы жауған жауынына қарамастан, мамандар гектарынан 12-13 центнер астық аламыз деп отыр. Биылғы жылды астықты жыл деп айтуға болады. Биыл ауа райы да астық өте қолайлы болды. Оның үстіне биылғы жылы біздің аудан диқандары көктемгі егіс жұмыстарын тиісті талаптарға сай, мына бүкіл қажетті агротехникалық шаралармен жүзеге асырып, соның нәтижесінде биыл өте астықтың шығымы жақсы болып тұр. Нұрсұлтан Назарбаев Көкшетауда жуырда бой көтерген теннис орталығының тыныс тіршілігімен танысты. Жалпы құны 765 миллион теңгеден асатын спорт кешенінде жабық және ашық түрдегі 6 ойын алаңымен қатар қосалқы орынжайлар да қарастырылған. Заманауи талапқа сай тұрғызылған нысан кәсіби һәм әуесқой теннисшілердің жыл бойы үздіксіз жаттығуына тамаша мүмкіндік бермек. Төрткүл дүниеде шоқтығы биік спорттың бұл түріне қызығушылық танытқан жастардың санында жыл санап артып келеді. Бізде теннис орталығы не теннис корты болған емес. Бұл орталық біздің өзекті мәселеміз шешіп берді. Себебі тенниспен шұғылданғысы келетін жастар өте көп. Бұған дейін балаларымыз ақылы жаттығып келсе, енді ол тегін болады. Барлығы талаптарға сай салынған заманауи кортта республикалық деңгейде ғана емес, тіпті халықаралық деңгейдегі байрақты бәсекелерді өткізуге мүмкіндік туды. Жаңа кешенде жаттуға мүмкіндік алған жас пен жасымыз да ең әуелі елбасына дән риза. Құрметті Нұрсұлтан Абишұлы, осындай көрікті теннис орталығы үшін сізге көп рахмет. Мен теннисіні де жақсы көремін. Ол өте қызықты спорт. Өткені спортпен айналысатын адам дені сау және табысты болады. Қазіргі алмағайып заманда төрт құбыласы тең саясаты бекем елдердің өзінде береке мен бірліктің тапшы екенін көз көріп құлақ естіп жүр. Бұл ретте қаншама ұлт пен ұлысты айрандай үйітіп отырған Қазақстанға қызыға да қызғана да қарайтындар көп. Көкшетаудың көркі бүгін жаңа достық үйімен ажарлана түсті. Өңірде жалпы 105 ұлттың өкілі мекен етсе, 45 этномәдени бірлестік қызмет көрсетеді. Енді олардың басы ортақ шаңырақ достық үйінде табысатын болады. Мұнда ассамблея мүшелері түрлі мерекелерін тойлап, этномәдениет пен ана тілін оқыту курстарын өткізуді де қолға алған. Құрметті Нұрсұлтан Абишұлы, мен туған елімнің болашағына өз үлесімді қоса отырып, сенімен мен қазақстандықпын. Өз мемлекетімде маған барлық есіктер ашық деп айтамын. Рахмет. Тек қана маған емес, барша жастарға да ашық деймін. Бірлескен ауыз бірлік мемлекет тарапынан жастарға көрсетілген қолдаудың барлығы бізге көмегін тигізуде. Нұрсұлтан Әбішұлы, сізді жастар жақсы көреді, сізді жастар қолдайды, жастардың атынан сізге көп-көп рахмет. Бүгін мен үшін ерекше күн. Мен елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен кездестім.
Президентіміздің елімізге жасап жатқан еңбегі өте зор. Мысал ретінде айта кетсем, осынау достар үйі. Ұлтым поляк болса да, Қазақстан азаматы болғанымды мақтан етемін. Өйткені Қазақстан өзінің бірлігін сақтаған бірден бір ел. Қазақстан ең басты құндылығы ол татулық. Достық үйіне жиналған мына азаматтардың барлығы төртеу түгел болса, төбедегі келет, алтау ала болса, ауыздағы кетет деген қағидат тұстанған. Тәуелсіздігімізді ту еткен жылдардан бастап Қазақстанда бірде бір ұлт өкілінің құқығы кемсітіліп, шеттетілген емес. Именно в разнообразии есть рост. Если все будет одинаково, это будет тишина, затхлость, роста не будет. Разные культуры, разные языки, разные традиции. Из этого вырастает нечто новое. Так во всем мире. Вообще Земля, мир стал глобальным. Все общаются, сейчас все границы открыты. Куда ездишь, ну не будешь же ты свои права качать, приехав, допустим, в Японию, да? Что я казах или я чеченец, делайте как я. Поэтому так же и здесь. Человек должен научиться толерантности, то есть принять другого человека таким, какой он есть. Аталмыш ассамблея мүшелері үшін бұл күннің тарих қойнауында алтын әріппен сақталатыны айдан анық. Еңсесі биік зәулім ғимараттың ішінде ауыз біршілігі жарасқан елдің елбасы мен ән шырқауынан асқан бақыт жоқ дейді жиынға жиналғандар. Елдар Бақпаев, Берік Ақтан, Юрий Тё, президент телерадио кешенінің көмегімен Ақмола облысынан.